Bismillah. Assalamu alaikum. Ya jurtum, Kazakım. Buna hükümet var koy. Mıyı var mı, mıyı yok mu? Bunların sevatkan sirve o. Halık jau desi o. Bayağı da vrak naroda deyip o. Vrak naroda. Bunu benim artımda, benim artımda. Magazin tır. Buna magazin saat 8 jarımda şat. Karanızlar mı? Buna magazin 8 jarımda şat. Hali saat 8'de oldu. Burun kısa, burun kısa. 9 jarımda şat. 10 kağıra yaşat deyip söz. Maskara. Al şimdi bul dediğim sumduk buldu bu sumduk. Al şimdi canında Özbeklerden butiği var. Bunu karanızlar. Bu aşıktır. Stivatır. Bunlar yuhtamaydı. Bunlar öz halk bul yuhtamaydı. Özbeklerin yerlerinde de. Şimdi karanız. Bul dediğin ne dersin misal? Özüm arası karanız. Kazak aytadı. Yerte turganının ırısı artık deydi ha. Ырыс артык, бир ырыс артык дейт тагы да. Орыстын өзү айтат мисалы, кто рано встаёт, тому Бог даёт дейт. Масқара ғой мисалы енді. Эй, сонда бір отбасы бар ғой, бір отбасы кеш тұратын болса, ол отбасының құлдырауы Құдай бермейді ете тұрмағаннан кейін. Берекесінен бәрінен айырылады. Ал енді мисалы, халық болып біз кеш тұратын болсақ не болдық? Ал енді күнді қараңыздаршы. Күн төбеде тұр, я, күн төбеде тұр, масқара масқара. А жазда не болады? Бұл деген сөз ғой, бүкіл халықты ұйықтатып қою деген сөз. Бұл бар ғой, бұл жаудыңсы, жаудыңсы. Біліп отыр олар мысалы. Бұл жаудыңсы. Бұл деген болмайды бойыс деген. Бұған бір халық болып біз қаршығымыз керек бұндай нәрсеге. Халық болып қаршығымыз керек. Масқара емес тұр мысалы, масқара емес пе? Осы нәрсені мен айтайын дедім бар ғой. Бұл дұрыс емес түгілі бар ғой, бұл халық жауының ісі, елді ұйықтатып қойып қарап отыру. Білесіз ба, немістер қашан тұрады екен? Мен Германияда әскерде болғанмын. Бізде солдат болған кезде жаңа ғана тұрып, көзімізді уқалап, жаңа зарядкаға жүгіріп бара жатамыз. Сонда немістер тамақтан ішіп алып жұмыстарына бара жатады. Ойлаңызшы, олар сақшыдан, солдаттан ерте тұрып, мысалы, жұмыстарына бара жатады. Солдаттың өзі жаңа тұрып жатыр. Оларды қараңыз қалай екен. Ал енді солардан шығып жатқан Мерседестер, Фордтар қандай мысалы керемет мемлекет. А сол сияқты мысалы герман, неміс, нелер де сол мысалы, Қытай да сол мысалы. Барып келгендер айтып жатады ғой, таң атпай жатып, жұмысқа шығып жатады, қыжынап Қытай дейді мысалы. Ал біз ұйықтай осылай, осы заманда. Үкіметке қарап, ұйықтатып қойды деп. Бұл деген дұрыс па? Бұл деген дұрыс емес, әркім өзінің пікірін айтып, бұл нәрсені қайтадан түзеу керек. Сағатты әрбір дүйсін жазға қарай, артқа емес, алға қарай жылжытады, алға қарай жылжытады, ерте тұрсын деп. А бұлар артқа жылжытып жатыр. Бұл енді жау демесем немене? Әлде олар ақымақтық жасап отыр ма? Әлде олар мақұлық па? Мен түсінбеймін. Бұл деген масқара емес пе мысалы? Бұған неге біз үндемей отырамыз? Елдің бәрі міне оянған. Көшенің бәрі толған машине. Елдің бәрі оянған. Көшенің толған машине, көшенің бәрі. А бұл қазақ ұйықтап жатыр. Саудасын жасамайды. Біреу айтты ғой мысалы. Мынаның саудасы бітті деп. Бірден біреу шулап-шулап тоқтаған кезде мынаның саудасы бітті деп. Сол сияқты бар ғой, мына еліміздің саудасы бітіп жүрмесін. Мен осы да саудасы жасалмай жатыр, мына қараңыздар. Еліміздің саудасы бітіп жүрмесін мына тұрмай. Бұл деген немене масқара ғой бұл, масқара. Осы нәрсе туралы айту керек елге. Жарату керек. Ал жақсы.